ресейдің саратов облысындағы энгельс аэродромына екінші рет дрон шабуылы жасалды мұнда ресейдің ұзаққа ұшатын бомбалаушы ұшақтары аласқан. ресей қорғаныс министрлігі украиналық дрон атып түсірілгенін мәлімдеді дрон жарықшақтары теген үш адам қаза тапқан авиацияға залал келмеді дейді ресей тарабы олар әуе базасына бесінші желтоқсандағы шабуылда да украинаны айыптаған екі күн бұрын сенбіде ресей қарулы күштері херсон қаласын атқылаған херсон облысының басшысы шабуылдан 10 адам қаза тауып 20 шақтысы ауыр халде жатқанын қабарлаған. тағы 55 адам жараланған ондаған жеңіл көлі өртенген украина президенті мұны қалықты қорқытуды көздейтін террорлық әрекет деп атады владимир зеленский елді кез келген жағдайға дайын болуға шақырды жыл аяқталуына бірнеше күн ғана қалды жау бұл уақытты қараңғы әрі қиын етуге тұрсып жатыр ресей бейіл қолында бардың бәрінен айырылды бірақ елімізге энергетикамызға жасаған зымыран шабуылы арқылы пропагандистері арқылы есе қайтаруға әрекет етіп отыр қараңғылық басыншыларды тағы да жеңіліске ұшыратуға кедергі деп білемін алайда кез келген сценарийге дайын болуымыз керек кеше ресей президенті владимир путин украинадағы соғысқа қатысты бар тараптармен келіссөзге дайын екенін бірақ украина мен батыс одан бас тартып отырғанын айтқан соғыстың әзірге тоқтайтын түрі жоқ кремль қойған мақсатымызға жеткенше соғысамыз десе киев бүкіл жерімізді қайтарамыз дейді ақш пен канадада күн күрт суып аяз күшейді боран соғып жатыр қолайсыз күн райы кесірінен ақышта 34, канадада 4 адам қайтыс болған олардың кейбірі көктайғақ жолда апатқа ұшырап қаза тапқан қарлы боранда үсіп қалғандардың денесі табылып жатыр қаза тапқандардың көбі нью йорк штатындағы Буфала қаласынан екені хабарланды кешелі бері үш адамның қазасы туралы хабарладық түнде тағы төрт адамның қаза болғаны белгілі болды сонымен жетіге жетті олардың қалай табылғаны туралы нақты ақпарат жоқ кейбірі көліктен кейбірі омбы астында қалған қаралы отбасыларға қайғырып көңіл айтам нью йорк штатының губернаторы кети хоуклдың өтінішімен ақш ұлттық гвардиясының сарбаздары полиция дәрігер құтқару қызметіне көмекке жұмылған халық тығыз тұратын өзге оннан астам штатта күн райы құбылып тұр мәселен монтана штатында ауа температурасы минус 45 градусқа дейін түскен ақш ұлттық метрология қызметі жұртты сақ болуға жолға шықпауға шақырады синоптиктер кейінгі 30 жылда мұндай аяз болмағанын айтады flаght сайтының дерегінше өткен апта соңында ақш аумағында 6000 әуе рейсі ұшпай қалған power Outage сайты ақшта миллионнан астам адам жарықсыз отырғанын жазып жатыр